Бүкіл әлемнің назары қазір Украина мен Ресей арасындағы соғыс қауды. Киев пен Мәскеудің қалайша бітпес шоуға айналды. Украина мен Ресейдің соғыс оты қалай тұтанған туралы айтатын боламын. Көрмес бұрын каналға тіркеліп кетіңіздер. 2022 жылдың 24 ақпанда басталған соғыстың түп тамыры тереңге кетті. Тіпті сынау жүздеген жылға Ресейдің президенті Владимир Путиннің «бір халықпыз» деп оның ішінде белорустарды қосып қоюына қарсылық қашанда болып келген. «Бір халықпыз» деген сөз Әзірбайжанды қолдаған Түркия басшысы Ердоғанға жарасқан мен Путинге келгенде жағдай басқа. Жи айтылатын мәлімдемеге қарсы шыққан украиндықтар түгілі мұндай көңіл күй белорус қоғамында да бар. Таяқта осы екі халықтың шынында да бір мемлекет болғаны тұтас халық болғаны шындық па өзім? Шындығында славян тектес екі халық баяғыдағы екі ел қос мәдениет болып бөлініп кеткен. Туыс бірақ бөлек ел болып қалыптасқан. Кеңес одағы ыдырағаннан кейін екі ел таңдаған саяси жолда екі түрлі болып шыға келді. Киев батыс демонстрациясын қалады, Мәскеу өз жолында ауып кетті. Қазіргі соғыс сол 30 жылдан бері саясаттың салдары. 1991 жылы Беловеж келісімі естеріңізде болар. Украина сол тұста Ресей мен Беларусьпен бірге КСРО-ны таратқан әйгілі құжатты қол қойған. Әлбетте сол кезде Мәскеу қалай болса да тәуелсіз мемлекеттер достастығы және арзан газ арқылы Украинаға деген ықпалын сақтап қалуға барын салған. Алайда Кремльдің ол тұста жоспар орындалмады. Ресей мен Беларусь одақ мемлекет құрды, Украина басқарайлай бастады. Көрші елдің бұл ниеті Кремльге ұнай қойған жоқ, алайда КСРО-да қалған миллиондаған армия мен әлемде ядролық қару жағына үшінші ел атанған Украинада өз салмағы бар еді. Ресей қауіпсіздік жөнінде кепілдік әрі экономикалық көмек бергеннен кейін Будапеш меморандумы Киев ядролық қарудан бас тартып арсеналдың бәрін өткізген. Батыс елдері Украинаға өзіне аса жақындата қоймағаннан кейін Мәскеуде өзін бияз ұстаған. 1992 жылы Қара теңіз флотында күзет кемесі ауаға оқ атып Украинаның туын көтерген жүйе Севастополдан Одессаға дейін жүзіп барды. Қара теңіз флотын тең бөліп 1997 жылы үлкен келісімге қол қойған. Ресей Украина шекарасын толық таныған. Ресей Украина жер деп таныған аумақты Қырымда бар еді. Мәскеу және Киев арасындағы алғашқы дипломатиялық дағдарыс Путиннің тұсында басталды. 2003 жылдың күзінде Ресей Керчен бұғазына шұғыл дамба тұрғыза бастады да, оның бағытын украиналық Тузлы аралына бұрып қойды. Киев бұл әрекетті шекараға көз аларту деп баға берді. Салқындықты сол тұстағы екі елдің президенттері реттеген болатын. Нақтырақ айтқанда, сол жылы құрылыс жұмыстары толығымен екі мемлекеттің құжат жөніндегі достығына сәт түсті. Украинада 2004 жылғы сайлауда Ресей және өзіне бейілді Виктор Януковичтің кандидатурасын қолдады. Алайда түрлі түсті революция Януковичті таққа отырғызбады. Батысқа жақын Виктор Ющенко президент болып сайланды. Ющенконың жеңісі Ресейдің Украина деген саясатын басқаша бағытқа бұрғанына айтады сарапшылар. Төңкерісте сол кезде Ресей тарапы батыс елдерін айыптаған. Ющенконың тұсында Украинаға баратын газ құбырының краны 2006 жылы 2009 жылдары екі рет жапқан. Мұның салдары Еуропаға баратын газдың транзитін шеккен. Қазіргі жағдайда себеп болған оқиғалардың бірі 2008 жылы саммитте басталды. Бухаресте өткен НАТО саммитінде ақш президенті Джордж Буш Украина мен Грузия үшін мүшелік әрекет жоспарын мап алуға тырысты. Путин үзілді-кесілді қарсылық танытып, Мәскеу Украинаның тәуелсіздігін толық мойындататынын ашық білдірді. Ақыры Германия мен Франция Будапеш Буштың жоспарын тосқауыл қойды. Посткеңестік елдердің ішінде Украинада, Грузияда, НАТО-ға да мүше болуға уәде берді, бірақ нақты күні айтылмады. Әскери альянсқа шұғыл кіре алмаған Украина Еуропамен келісіп, батыс елдермен экономикалық интеграцияны күшейтуге тырысты. 2010 жылдың жазында аталмыш одаққа кіруге бірнеше ай қалғанда Ресей Украина қысымды күшейтіп, украиналық экспорт тіпті толығымен шектеді. Күзде Януковичтің үкіметті Брюссельмен келісімге қол қою жоспарынан кейін қалдырған жариялауға мәжбүр болды. Алайда президенттің бұл шешімі Украинада жаппай наразылық себеп болды. 2014 жылы Януковичтің өзі Ресейге қашуға мәжбүр болды. 2014 жылы Киевте билік вакуумы пайда болды. Ресей Қырымды басып алды. Жарияланбаған соғыстың ізімен ресейлік билік және оған лялалды жергілікті құрылымдар Донбасста сепаратистік әрекеттерге көшті.
Донецк және Луганск облыстары халық республикалар деп өзін-өзін жариялап, оның басшылығына Ресейден келген адамдар тағайындалды. Киев шұғыл арада атап айтқанда мамырда бірден сайлау өткізіп, содан кейін ғана АТО күшімен антитеррористік операцияларды бастады. 2014 жылдың маусымында Францияда Украина президенті Петро Порошенко, Ресей президенті Владимир Путинмен бірінші рет кездесті. Олардың кездесуінде келіссөз жүргізуге Германия, Франция көшбасшылары мұрындық болған. Осылайша келіссөздің норманд форматы пайда болды. Жазда Украина армиясы сепаратистік ығыстыра бастады. Тамызда Киевтің айтуы бойынша Ресей Донбасты өз күшін толыққанды қолданған. Ал Мәскеу оны жоққа шығарды. Украина әскері Йолуньск маңында жеңіске ұшырап, бұл оқиға екі жақты қақтығыстың шырқау шегіне айналды. Майданның барлық шебіне соғыс, қыркүйекте Минскте оқ атуды тоқтату туралы уақытша келісіммен аяқталды. Осы келісімнен кейін екі жақты текетерес позициялық сипатқа ие болды. 2015 жылдың басында сепаратистік жаппай шабуылға шықты. Киев тағы да Мәскеуді айыптады. Мәскеу тағы оны жоққа шығарды. Украина күштері Деполовц қаласында аудандарда тағы жеңіске ұшырап, соғыс аумағынан кетуге мәжбүр болды. Осыдан кейін Германия Францияның араласуымен Минск 2 құжатына қол қойылды. Осы құжат күні бүгінгі дейін екі жақты қақтығыстарын реттеуші негізгі құжат болып келді. Құжаттың бірде бір бабы орындалған жоқ, ал тараптар бұлай орындалу бір-біріне кінәлер бақты. Норманд форматының соңғы отырысы Парижде 2019 жылдың күзінде өтті. Ресей Украинаның жаңадан тағайындалған президенті Владимир Зеленскиймен келіссөз жүргізумен үзілді-кесілді бас тартты. 2021 жылы Ресей Украина шекарасына екі рет әскери жақындатқан, ал жыл соңында Путин АқШ пен НАТО-ға Украинаның альянсқа қабылдамауы керектігі турасына талап қойды. Альянс Мәскеудің бұл тауын елеген жоқ. 2021 жылы 21 ақпанда Ресей президенті Владимир Путин сепаратистік Донецк халық республикасы мен Луганск халық республикасының тәуелсіздігін мойындады. Тиісті құжатта сол елдегі парламент ратификацияланды. Путин сонымен қатар бұл республикаларда Донецк және Луганск облыстарының барлық аумағы кіретін мәлімдеді. Бұл сепаратистер бақылайтын аймақтан да кең жер. 24 ақпанда Путин Украина қарсы арнайы әскери операция басталған жариялады. Соғыс осылай басталды.